Ақтөбеліктердің әкімге қоятын сұрағы алуан түрлі. Әр салаға, қоғамға, жеке адамға қажетті сауалдар. Тазалық, тәртіп, денсаулық пен білім әдеттегідей басты назарда. Десе де баспана, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты мәселелер жиі мазалайды. Жол енді жол туралы мен өзім ана қымызда тұрам. Ояқтың жолдары өте жаман енді. Ол еш уақытта ол оңдүлгенде жоқ. Оңдүлетті бе әзір ойлап атқан адамда жоқ ау деймін. Старым еш жақта жолдар жаман. Сосын түнде қараңғы тоже жүре алмайсың. Ну, опасно тоже. Ну, дворы, да, почистить. Аулалардың тазалығына көбірек мән берсе дейміз. Ретсіз өскен ағаштарды кесіп, көп қабатты үй алаңындағы қоқыс контейнерлерін уақытылы тазалап тұрса деймін. Тұрғындар жұмыссыздық, шаһарды абаттандыру, зейнетақыны көбейтуге қатысты пікірлерін айтты. Қала іргесіндегі саяжай ұжымдарының да қордаланған мәселелері жеткілікті. Мен дачный участокте тұрамын, садоводский коллектив. Бізге сол жаңағы отырған жерімізде қазір 110 үй бар. Соған бізге земельный жаңағы статус берсе деп садоводский коллектив, геофизик екі деген мына жилянкінің ар жағында солнечныйге қарама қарсы тұрады. Қала басшысына кез келген тұрғын сұрақ қоя алады. Ол үшін ақпарат орталығындағы 22 11 55 40 16 37 нөмірлеріне қоңырау шалуға болады. Немесе 8 708 471 72 68 WhatsApp нөмірі және Facebook, Instagram әлеуметтік желілер арқылы сауал жолдай аласыздар. Тікелей эфир қаңтардың 19 күні кешкі сағат 7-де өтеді. Райгүлен Шубай, Армандос Магамбетов, Ақтөбе телеарнасы.